Алматыда кітап фестивалі ашылды. 8-ші рет ұйымдастырылып отырған дәстүрлі іс-шара биыл балалар бағдарламасын қамтыды. Атап айтқанда, кішкентай оқырмандар мен ата-аналар Лейлия Клаус, Гүлнар Жандыбаева, Гүлжан Сәрсенова, Әсел Сапақова сияқты балалар жазушылармен кездесіп, таныс болайық, батыр бөлісу деген бақыт. Бату мен оның достарының шытырман оқиғалары атты кітаптардың тұсаукесеріне куә болды. Шара барысында оқырмандар өзара кітап алмасып, қалаған туындысын 20% жеңілдікпен сатып алды. Фестиваль аясында алғаш рет ауылға кітап акциясы ұйымдастырылды. Мұнда кез келген оқырман өз кітабын Қазақстанның ауылдық кітапханаларына тапсыра алады. Бұл фестивальдің басты мақсаты ол өзіміздің қазақстандық жазушыларды қолдау, оларға олардың оқырмандарымен кездесу үшін осындай керемет алаң ұсыну және де баспагерлерге де өзінің шығарған кітаптарын шығаруға көрсетуге осындай мүмкіндік және беру және де ең бастық кітап оқу мәдениетін өсіру.